Исәнмесез, Яңа ғасыр телеканалында турдан-тур эфирда Татарстан хабарлары тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Күннің ең мөһим яңалықлары турында келесі ярты сағатта. Бүгін бүтін мұсылман дүниясы Құрбан бейрәмін белгіләп үтә. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Республика мәчетләрендәге иртәнге бәйрәм намазына Рүзәл Шәрипов та кушылды. Республика столары Татарстан картасын кулдан шиге. Эш бик ответственный, вакыт буенча да элгергә кирәк. Столар Тукмада районның нинди истәлекле урыннарын күрсәткән. Тулырак Алия Сабирова. Тизлек, чыдамлык һәм осталык. Ефәк юлы узышына әзерлек дәвам итә. Я думаю, что здесь на прямиках можно разогнаться и до 200 км в час. Татарстандагы этапның үзенчәлекләре турында Илдар Сафиуллин. Бүгін иртән бүтін мүсілман дүниясы ислам дініндегі иң ұлық бәйрәмнәрнең берсе Құрбан ғайтын қоршы алды. Шулыңайдан Татарстанның 1500-нан артық мәчетендә ғайт намазы оқыдылар. Россиянең 9 түбәгендә Құрбан бәйрәме ел көне деп иғлан ителә. Мүсілманнар ғойлә белән жиылып, ұшырашып йолаларны үтей ала. Қазанда төп бәйрәм шарасы Ғабдірахим 30 имәне исемендәге яңа мәчеттә узды. Ол бу атнада ғына ашылды һәм беренче тапқыр мүсілманнарны қабул итә. Татарстан рәйсе Рөстәм Миңнеханов Қазан мэры Илсур Метшин бәйрәм вәгазен шушында тыңладылар. Мұннан турдан тура трансляцияны біздің канал алып барды. Рүзәл Шәрипов репортажы. Уфықта таң біліне башлаған шақ, қияшының бірінші нұрлары білен Қазанның Алтаң деген яңа иман йұртында бірінші топқыр Құрән аятлер яңғырай. Ол мүсілманларының Мәккеге қожы тәмімлануын аңлатып, барша дин қардашларыны бейрәм намазына шақыра. Бисмиллахиррахманиррахим. Яңа иман йортына күренекле дин ғалимы шағир Ғабдірахим 30 имәне исеме берілген. Бинаға негізіне 2018 йылда салалар. Ул қунақларыны бүгін хишексіз өзінің нәфислігі бизәкләр білән жәліп итті. Бу Құл Шариф мәшітін санамағанда Қазанда қазір ең көп кіші сыйдырышлы Аллах йорты. 1100 кіші сыйрлық орын бар. Бірінші этаж һәм подвалда ирләр үшін махсус белгіленген орын. Хатын-кызларға исә ол енді мына біздің зор балконыбыз бар. Шунда хатын-кызлар намаз оқыйшақлар. Мұнда бірінші бейрәм намазын тыңларға Татарстан рәйсі Рүстәм Миңнеханов келді. Вәғазіне Камил хәзрәт Семиғулин оқый. Ул ғибәдәт қылушыларға Рүстәм Миңнеханов білән Владимир Путиннің құтлауларын жеткірді. Россия мұсылман жемәтшілігі илебіз тұрмышында зур роль ойнай. Сізге сәлеметлік һәм уңышлар тілеймін. Россия Федерациясы президенты Владимир Владимирович Путин. Үш шығышында Камил Хазрат Құрбан бәйрәмнең Ибраһим пәйгамбер тарихы белән бәйле булуын сөйләде. Аллаһы Тәгалә аннан улын Құрбан китерүне сыраған. Һәм ул бу адымға әзер булуын күргәч, моның сынауына булуын әйтә һәм Құрбанға дип сарық җибәрә. Камил Хазрат вәгазендә ураза гаетендә башлаган ғәйбәт һәм аның зыяны темасын дәвам итте. Сүз йөртеп, бер-береңне ғәйепсезгә хурлауның зур гынах икәнлеген җиткерде. Мусульманнарының хата кимшелекләрен тикшермәгез. Чөнки тәхкик Аллаһ шундый кешенең үзенең кимшелекләрен күрсәтер һәм аны оятка калдырыр. Хәтта бу адам үз өеннән бер кая чыгып йөрмәсә дә. Әмма Аллаһның кушканнарын бер сүзсез үтәү һәм аның юлында үз-үзеңне оямыйша хезмәт итү сорала. Мөфтинең бәйрәм вәгазьләре үткенлеге һәм зирәк фикерләре белән аерылып торам. Бу юлы Хуҗа Насретдинның ыныгы белән ишәккә утырып юлга чыгуы турында сөйләде һәм шушы урында залдагыларны йылмайырга мәҗбүр итте. Бәйрәм намазын бүген республиканың 1500-нан артық мәчетендә укыдылар. Құрбан бәйрәме алдындағы түнне дә, аның иртәсендә мусульманнар дұғаларда үткәрә, чөнки бу вакытта кылынганнары һичшиксез кабул була дилгән. Әлеге бәйрәмне әле шулай ук берләштерә һәм якынайта да диләр. Моны без Әхмәт Зәки мәчете мисалында да күрә алабыз, чөнки таң беленгәндә үк монда олысы да, кешесе дә бәйрәм намазына җыела башлады. Сыймаганнар дұғаларга ишек алдында кушылды. Бала ныклар белән килүчеләр байтак иде. Мине әйтә барды. Мин ха үземнең балаларымнан барам. Бай белән әби укыйлар, әти укый, әни укый. Бу дине саклыйбыз. Құрбан ғайты инде ел килгән безнең милли бәйрәм. Ул безнең мусламаннарыбызның иң зур бәйрәме.
Без инде бу беремне күтүп алабыз ел сайын. Берем бик чиста, якты. Берем биз бизне тагын да Аллах Таала янына якын айта. Халыкларны бирлештире инде. Шундан соң бир-бирсине мерхаметли булыр гайрете. Сабыр булырга. Аллах Таала бизне шушы бәйрәм белән үйрәте, үзеңнең кадерле малыңнан да ниндидер өлешен чыгарырга. Ятимләргә, фақирләргә корбан итәргә. Дұғалар қылынғаннан соң құрбан шала башладылар. Қазанда 17 майданшық әзірленген. Көбісін оңайлы болсын үшін мәшітлер янда ұйыштырғаннар. Бұйыл құрбанлық қойуаннар бары тек республикада өстірілген. Илде тірлік ауырлары тарағандықтан шит түбәклерден кіртмәске кенеш етілді. Мұхим фарзлардан бірсі у құрбан шалы мұсылман үшін. Шоңа күрейінді мен екінші ел бұз Ахмет Зәки мәшітінде құрбан шалабыз. Буйылны дәвән исеменә шалабыз, теге елны ән исеменә шалды. Құрбан итін үш үлішкә бүләләр. Бірсін мұқтаж ғам ятимлерге тараталар, икіншісін туғанларға әләшәләр, үшіншісін үзіңді қалдырға кенеш етілем. Құрбанны үш күнді омында шаларға бұлам. Яғни әлігі изгі ғамәліні 30-шы июнь қияш байғанчы башқарға мүмкін. Рузель Шарипов, Вадим Илрионов, Яңа ғасыр каналы. Бәйрәм намазыннан соң Рустам Миңнеханов Камил хәзрәт Сәмиғуллин белән Казанның Жәмиғ мәчете төзелешенә кагылышлы мәсьәләләр турында сөйләште. Мөфти рәискә кичә республика мөселман өмәтенең архитекторлар төзүчеләр очрашуында ғибадәт йортының яңа урыны турында әйтелгән фикерләрне җиткерде. Казан имамнары составындагы эшче төркем Татарстан рәисенә элеккеге Кырлай парк урынында яңа парк булдыру тәкъдиме белән мөрәҗәгать иткән. Аны борынгы ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулу хөрмәтенә шул исем белән атау хәерле булыр. Рустам Миңнеханов бүген әлеге тәкъдимне хуплады. Яңа паркның проекты быел әзерләнәчәк, киләсе елга ул халық өчен ачылачак. Құрбан ғайты оңайынан республика рәйсі Рустам Миңнеханов Татарстан халқына мөрәҗәгать юллады. Әлеге бәйрәм һәр мөселманға ата-бабаларының изге васыятләре һәм әмәнәтләренә туғыры булырға кирәклеген искәртә. Құрбан бәйрәмендә хәйерле эш ғәмәлләр башҡарыла, мохтажларға һәм ауырыларға шәфҡәт мәрхәмәт күрсәтелә. Быйыл ул мөселман илләре белән рухи берләшү, теләктәшлек шартларында уза. Күптән түгел аларның вәкилләре республикабызға килеп, Россия ислам дөньясы Казан форум иҡтисади форумында ҡатнашты. Идел буйы Болғар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар хәзер тагын да кылачлырак төс алды, диелә котлауда. Республика рәисе мөселманнарга сәламәтлек, күңел күтәренкелеге һәм бәрәкәтле гомер тели. Мөселманнарны бәйрәм белән Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров котлады. Ул Құрбан ғайты кешелекнең рухи байлыгын чагылдыра ди. Бу исә мәхәббәт, ғәделлек, мәрхәмәтлелек кебек күркәм сыйфатлар. Әлеге бәйрәм халыкны берләштерер, башка милләтләр белән дустана мөнәсәбәтләр урнаштырырга ярдәм итәл диелгән котлауда. Құрбан ғайты ауылларда да зурлап үткәрелә, ғәдәттә туғаннарны очраштыра. Құрбан шалырға балалар, онықлар төп йортқа жыйыла. Шул рәвешле йолаларны буыннан буынға күчерәләр. Рәни Абдрахманова бүген республикадағы иң зур ауылларның берсе Шәлегә юл тотты. Құрбан бәйрәме ислам дөньясындағы иң ылы мөбәрәк бәйрәмнәрнең берсе. Ғәйет көннәрендә Татарстанның һәр татар ауылында бәйрәм чаралары ойыштырыла. Татар ауыллары бу көннәрдә айрым бер рух, айрым бер кәйф белән яши. Капка төбе сайын машина. Туганнарны, якыннарны, балаларны төп нигезгә җыя торган көн бу. Сафиннар йортында иртәдән үк бәйрәм табын әзерлиләр. Нәйлә апа кыйма камыры туглый, табайсы чыгарып, өч пишмак алма бәлешеп шәм. Құрбан ғәйте бу гаилә өчен зур бәйрәм. Құрбан бәйрәмен инде бит иң кадерле бәйрәм инде бабайлар ишан вакытта безгә кыпчыгын әп керәдер иде бабай оқасына сып безгә чикләүкләр яшәдер иде. Шундый вакытлар бар иде. Без сөйнеп торадыр иде инде бабай килеп кергәндә. Но шул инде хәзер кыйматлар пишереп кеше бүтән сүзенчә тәмне билеп пишереп кошалар инде ирләрен. Аллаһу акбар. Бу вакытта мәчеттә исә гайет намазы укыйлар. Бар шәһәрләр улысы кешесе гыйбадәт кыла. Мәчеткә бер йорттан бабай, улы, анагы берничә буын баручылар да шактый. Борынгыдан калган гадәте шундый. Бала вакыттан ук безгә үйрәтәләр иде әби бабайлар. Аннан әтләр иде. Күз тишенде әтләр үйрәтте. Без хәзер дәвам итәбез, балаларга шул үйрәтәбез. Кайтуга иң беренче эш итеп Құрбан шалырга чыгалар. Берничә туганыкын бер хуҗалыкта сую гадәте дә бар монда. Улар ада әби баба янына балалар, оныклар кайтып төшә. Марсель һәм Гөлия Сыңғатуллиннар Наилә апаның сеңлесенең кызы һәм кияве. Алар балалары белән кайткан. Сафиннар үзләре 3 малай тәрбияләп үстергән, 7 оныклары бар. Мондый бәйрәмнәрне һәрвакыт бергә уздырабыз диләр. Гел ел саен шулай җыелып, әби, бабай,
туғандар білен жиылышып, бірге-бірге балалар білен, матурити бейрем өткеріп, үстел артында шейлер ішіп, сүйешіп. Құрбан шалу тәмамланғаш бақшада табын құралар. Онда қатын қызлар ертеден өкілгірткен тәм-тымнар шыға. Бақша жемішлері де шында оқ, істәлі янына жиылғаш туғаннар дұға қыла. Ағуызы биллахи мина шайтани рәзім, бисмиллахи рахмани рахим. Кешке мұншаға кіріп, кестарына, бағаларына бітінсі мұншаға алып кіріп, ешу ерте біле үйтіп тұры, бағаларға енді пәлеме ішмақ дене, қимақ мұшыларына пішері, бағалар тұрғанша, шу табын әзірлейлер енді. Хәм қар ғайлі бейрәмні шулай қоршылайым. Шәлі Татарстанның ең зұр татар ауылы, 3000-нен артық кіші еші. Абдулинар ғайлесі ауылдашларын міне шулай қытлай. Балалары боқша қимасын шарлар, плакатлар білен безеген. Құрбан бейрәмі білен деп язып қойғанлар. Бұл бәйрәмдер олар үшін бек қадірлі бәйрәм. Олар үшін де бәйрәмдерлігіне қабыл келер, дин бәйрәмдерін бек шотланып, күтіп тұралар. Құрбан бәйрәміне бек тілеп, күтіп ола біздің ауыл халқы. Мәчетте де бек көп мәчетке сыймай ұрамнарда болалар. Шәрден бек көп қойталар туғанлары. Бек зұр еттіріп, ұздыралар, бек тәмді бәлешілер пішіріп, құрбан сарықлары сойып. Елға біргіне бұла тұрған ұлы бейрәмді тілекілер ең изгім. Күңілерге тынышылық, үйлерге именлік, ертларға берекет келсін едеділер. Бітір әшір айнынан Рәне Абдрахманова, Лейсен Сәйітова, Яңа ғасыр каналы. Бүгін күннің екінші ортысында Зәкәт Хайрия фонды мұқтажыларға құрбан иті тарата башлады. Бейрәм күндерінде 4 тоннадан артық итіне оскірімлі, көпбалалы инвалид бала тәрбиелеуші ғойләлерге, елғыз яшаушы үлкендерге һәм социалий ұйымаларға өләшәшекләр. 1 тонна ярым итіне 500 ғойләгә, 300 килограммын Анжела Вавилова есіміндегі хосписқа, қолғанын Қозан әнилері фондына һәм башқаларға таратачаклар. Құрбан итін алырға тілеушілер алдан язылған болған. Құрбан ғайтінде құрбан шалдырып, ердәм итерге тілеушілер арасында көбісі орта қатлам кішілері біздің апа-абайлар, әби-бабайлар пенсияларынан жиып, шулай тіріп, елға бір құрбан шалып, игілік қылық деп шонды кен күңілі біздің кішілеріміз. Татарстан хожилері құрбан ғайтын Суғуд Ғарабстанында қоршылады. Ертенгі намазына алар Мүзделифа өзенлігінде оқи. Суынан Минаға қойтып, құрбан шалалар. Оның итін Суғуд Ғарабстанында яшаушы мұқтажыларға тораттылар. Шылай оқ мүсілманнар жәмәретқа барып, тошоту еласын өтеді. Алдағы үш күнде хожилер тәуаф қылашақ. Софа һәм Мәрва арасын йүгіріп ұзашақ. Қағба тирәлі әйләну хожының форызы болып тұра. Танылған яқташыбыз Илдус Мастюков уатан алдындағы қозанышлары үшін 4-ші дәрежедегі орденін алайық болды. Россия президенті Владимир Путин шул хақтағы указға қол қойған. Илдус Мастюков социалистик қызмет героя, көрнекле ғалим-конструктор, жәмәғат ішліклісі. Оны Советлар Союзының сірілі татары деп үрткенлер. Шынки хүнәри ішшенлігі турында яқыннары да білмеген. Илдус Мастюков свой чужой деп аталған тонып білу системасын ойлап табушыларының бірсі. Оны ең нәтижелі харби технология деп бейлейлер. Радиолокация системасы дұшманны ашықларға ердем ете. Шул қызметі үшін ғалим социалистик қызмет герой есіміне лайық болған. Март айында Илдусаға 95 ешілік юбилейін білгілеп өтті. Бүгін Уфада Россия һәм Белоруссия түбәкләренең 10-нчы форумы тәмамланды. Анда Татарстан парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Бүгін пленар утырышта форум кунакларын ике илнең президентлары видеоәлемте аша сәламләде. Владимир Путин түбәк вәкилләренә хезмәттәшлек өчен рәхмәт белдерде. Әлеге чараның төп максаты ике ил түбәкләре арасындагы эшчәнлекне җәелдерү. Бу турда Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко да сөйли. Ул бүген илнең барлык түбәкләре дә Белоруссия өлкәләре белән эшчәнлекне җайга салган. Шуларның бер Татарстан дейді. Фәрит Мөхәммәтшин өз шығышында біздің республика білен Белоруссия хүкіметлері арасында 2004-ші елда келіш өтсілуін әйтті, 2022-ші елда Минск үлкәсі советі білен парламент тора келіш ұйымзаланған. Екі республика арасындағы товар әйләніші 474 миллион долларға жеткен. Полагаю, что партнер очень надежный, всесторонний, не только в импорте, не только в экспорте продукции, межкультурных связей. С народом, с населением. Для нас в сегодняшних условиях это крайне важно. Сәғәт көшіру татарстанлыларға неше күйгінті ясырға мүмкін. Не үшін білгішілер бір тауыштан, бір уақыт өзгәрту бір неде бермейшек, нашарраққына болырға мүмкінді. Дәулет Думасы депутатлары тәғдіміне қората фикірлеріне реальне время интернет газетсіннан оқығыз.
Келесі отнада Татарстанда суқашыларының Россия чемпионаты башлана. Бізге елінің 35 түбегіннен шулайық Белоруссия, Қазақстан, Қырғызстан, Ираннан 65 механизатор жиылашақ. Ярышларда Татарстанданың 8 тракторшы оқылай. Олар Соба, Этне, Мамадыш һәм Түбән Кама районнарынан. Бірсе Қазан Аграр университет студенті. Шулайық 2 қызда қатнашашақ. Жюри суқалау столығына техника білен идерей түні бейлейшек. Шулайық олар тракторда томаша көрсетешек. Онда тизлік мүхим. Бүгін чемпионатының нышкәлекләрі турында Мәскәуде узған матбуғат шырашуында сөйледілер. Әзірлік турында Татарстанның ауыл хужалығы министрі Марат Жаббаров онлайн сөйледі. Чемпионат 40 күннәрі деп аталған ауыл хужалығы көргәзмәсі білән бірлікті өткәрілі. Наша основная задача – это подготовить площадку. Хәзер біздің алда тұрған түп үш чемпионат узашақ урын әзірләу. Ол 90 гектар майданны билейшек. Оны шабып, жиыштырып куйдық. Шит түбәклерден келешілер үшін шартлар бұлдырылды. Механизаторлар үшін айырым программы да әзірләдік. Республика столары Татарстан картысын қолдан шиге. Озыған ел Россия түбәкләре ел картысын болдырған иде. Милли мәдәниетләр һәм ғырып-ғадәтләр елында бу проект Татарстанда тұрмыш қашырыла. Районнар өз өлішләрін инде шигіп бітірген. Мұнда столар өз жерліклеріне хос болған түсілер һәм техника қолланып, туған яғының өзіншеліклерін ашып берген. Йоршалық КамАЗ білен дон тұта. Оршанықында көрнекле шағысләріні шоғылдырушы китап орнашқан. Лойшының езі қоша КамА дейінгізі. Проектта қотнашушы столар білен Олия Сабирова аралашты. Хәр ұста өз үлішін өз районына хос болған түслерді әхім техникада шиге, бұл мәселеді білгішлерінің кенеші де ердем еткен. Негізді районның түп істелікілі ұрынларын көрсәтірге керек. Ғыммен карты бұл жерлікнің өзіншеліклерін ашып береге тиеш. Узган ел Россия түбәкләре ил картасын қолдан шигуге қушылған иде. Быйыл милли мәдәниетләр һәм ғырып-ғәдәтләр йылында бу проектны Татарстанда да тормышқа ашыралар. Республиканың куәте, күп милләтлелек һәм мәдәниәтенең төрлелеге бер картада күрсәтләшәк. Бышты карта России проектын белгәч, Татарстанда да шундый проект булса, эх шунда да катнашыр идем дип хыялланган идем. Кул эшләре остасы Алия Фаздаловның хыялы тормышка ашкан. Туган ягы Арша районын Тукумада үзе шагылдыра, үч төрле техника кулланган. Тамбурный шов бар, ковровая техника һәм гладь. Бу техникалар юкка гына сайланмаган, моны миңа рекомендовать иттеләр, чөнки безнең Арша Аршаның музей образецларында алар инде барсыда бар. Узекте 18-ші ғасырда түзілген қышқар мәшеті, китап Орша районынан шыққан көрінікли шәкістеріні шағылдыра. Бұл Абдулла Туқай, Ғариф Ахунов, Мұхаммед Мәғдиев, хан башқалар, шитіклерсізді болмай, Орша фабриксы, күннен ясалған милли ая кеймін жетіштіріп дан тұтқан, Татарстанның кен елғаларында алия шеккен. Бұл бізді бік бірләштіре, мен бік көп мастерлар білен таныштым. Бізді бітен Татарстанда татарларғына төгіл, ұрыслар да бар, мұрылар да, шуашлар да яши. Аларының культурысы да кіре бітенде шоңа көре. Картылар, бізекілер, алар барсыда түрлі. Лайыш районының шегілген картысының ұртасында Лайыш районының гербы. Шушы эскиз буенча Рәвилә Влиулина үз районының картасын шиккән. Тамбур жие белән мулине шипләрен кулланып, һәр нәрсәгә мәгънә салынгандый. Китап һәм каләм Лайышта туып үскән Гавриил Державин белән бәйле. Ел сайын монда узучы Кравон бәйрәменең эмблемасы да бар. Шушы җирлектә иң күп яшәүче татар, рус, чуваш халыкларының милли бизәкләре дә шигелгән. Мин андагы татар орнаментын үзгәрттем. Чуваш, рус орнаментын ирәттем. Аларына да үзгәттем. Шулай итеп, бик зур кызыксыну белән без аны бик тырышып 15 көндә эшләп чыктық. Үзенчәлекле картаны шигүдә республиканың 45 районыннан 100-гә якын оста катнашкан. Аның үлчәме 15 квадрат метр булачак. Безнең бай мәдәни мирасны күрсәтү мөмкинлеге төрле җирлекләрнең, төрле районнарның үзенчәлекләрен татарстанлылар арасында таныту һәм инде безнең элек төрле шигу технологияларын тыргызу һәм аларны төрле осталар арасында таныту. Шигелгән карта республиканың милли музеенда сакланачак. Аны 30 августта республика көнендә тәкъдим итәргә планлаштыралар. Алия Сабирова, Наил Абдуллин, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.
Россияда Ефек Юлы ралли башланырға бір атна уақыт қолып бара. Холывара ерош 6-шы июлде Қозанның мен еллік мейданында ашылашық. Икінші күнні 100-ге яқын техника узышқа шыға. Бірінші мақсус участок Лойыш районының Державин ауылы янында урнашқан. Онда 20 илден жиылушы узышшылар старт сызығына басашық. Ефек Юлы ралли 10 күн бара, ол илнің 13 түбігі ашау тешек. Татарстандағы юл участогын бүгін Илдар Сафиулин көріп қайтты. 7 июль күнні нәқ мінә шуша урында, яғни Лайыш районының Державины ауылы яндағы матур табиғат құшағында Ефек юлы узышлары башланып кетешек. Әлге уақиға тағы бір истәлекілі дата білен бәйлі. 14 июль күнні Гавриил Державинның туына 280 ел білгілі бүтілі. Нәқ мінә шул оңайдан әлге ярышларының өтуіде үзі бір истәлекілі уақиға болашақ. Енді ярышлар башланған шоқ, бүгін біз узыш маршрутын сынап қорарға болдық. Трасты білен бізіне Ефек юлы раллиын ұйыштырушылардың бірсі Азат Абусев таныштыра. Бұ орынға ұзышылар Қозан Кремль янынан келешек. В первую очередь, конечно, красота и сложность самого спецучастка. Ең бірінші жератта біз бұ орынның мотор болуына иқтибар еттік. Өзен шәлекле бұрмалы юллары бар. Балшықлы, тошлы орынларда көп. Біз қазір қотнашушылар ұзашақ трастыдан барабыз. Әлбетте ұзышылар зор тезлікте жилдірешек. Юк машиналары һәм баггилар сағатына 140 километрға қадар тезлік жия, әджиплар 200-ге басырға мүмкін. Қатнашушылар ұзыш маршрутын білмей, навигатор қолданырға ярамай, бар тек картаға қарап баралар. Ялғыш кетсең, алтынға тең уақытны жоғалтасың деген сөз. Ә бұлында жәйге юллар бихисап, қайсы орманға, қайсы ауылға илте. Россия түбәкләре һәм шет илләрдән килүчеләр өчен бу қатлаулы сынау. 20 илдән узышчылар жыйыла. КамАЗ мастер командасынан 5 экипаж қатнашачак. Быел беренче мәртебе мауығушылар да көй сынаша. Туристический зачет, гран-тур. Ол туристлар зачеты деп атала. Автоузыш белән мауығушылар шулық елыны өтә. Әлбәттә алар башка дисциплина ярышашақ. Өзләре арасында жеңуші ашықлана. Тезлік, ұсталық дәрежесі башқа шырақ бола. Татарстандағы ұзышының мақсус участогы 140 километрдан артық. Ол Державины ауыл янында башланып, Мамадыш районы Қуатмыш ауыл янында түгелленешек. Бір яқта қойы орман, егінші яқта басу егін қыры. Юллар бір қарашқа тегіз кебік, ләкен яңғыр яуып кеткен шырақта шақтығына сынау барлыққа келешек. Міне әлеге машина шулай оқ. Жеңуге дәғі уақыт қалмаса да барлық ұзыш этапларын өтешек. Бұл джип журналистлер үшін құралған именлік мақсатынан міне көргенді бізше. Машина әйленіп қапланған шырақта шындай қуалын тұрбалар білен нығытып қойғанлар. Лайыш районында стартқа әзірленелер техникалар күл бойын тегізіле. Табиғаты біз бік мотор, и шот болабыз енді шушындай мероприятияға қонақлар келуіне. Узаш Татарстаннан таш Башқұртстан, Оренбург, Самара, Саратов үлкелері ғамымен 13 түбек аша ұзашақ. Сағат ойырмасы бойынша 3 түрлі уақыт білен ешауші түбектер аша өтерге тиеш. Финиш 15-ші июлде Мәскеуде қызыл майданға белгіленген. Лайыш районынан Илдар Сафиуллин, Рамзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Құрбанға айты күні шынды еңалықлар білен істе қолыр. Хәзір рекламадан соң хауа тұршы тұрындағы мәғлүмәтіне Эльвина Носыбуллина жеткірер. Исән емін болық. Премиальный внедорожник «Эксид» – это технологии, комфорт и уверенность на дороге. Только в июне в «Эксид-центре РРТ» с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв на Чуйкова 54Б. Звоните 207-0080. Лента поздравляет с праздником Курбан-Байрам. С 22 июня по 2 июля. Молоко «Вкусняев» 57 рублей. Во всех магазинах и с доставкой. Лента. Он мне нравится. Такой экономичный. Перед ним невозможно устоять. Эту дверь хочется открыть. Стильный, энергоэффективный, знаменитый. Холодильник «Позис». Легенда российского холода. Все лето в Казанском цирке. Легендарный цирк Никулина. Подари себе счастье, и все будет хорошо. Сыночек, привет. Привет, мам. Записали тебя на анализы в гемотест. Он в твоем городе есть. Программа «Страна гемотест». 5 базовых анализов по 290 рублей. Бесплатная консультация врача. Дорога на дачу лежит через Оби. Все для сада и отдыха по привлекательным ценам. Оби. Чтобы дача радовала. Казань, проспект Победы, 141, корпус 2. В магазине «Улыбка радуги» 28 и 29 июня скидка 40% на краски для волос. Приходите в магазин «Улыбка радуги». 2023 жылының 30 июнінде Шарық клубы «Иши Голдында» Камал театры оркестрының концертлар сезону ябылы кешесіне шақырабыз. Кунақлар Эльмира Калимуллина, Эльмир Низамов, һәм башқалар. Татарстан урамы 8-ші йырт. Рәхим итегіз 6 яшын үлкенлер үшін. Thank you.
Исенмисез эфирда хава тарыша шығарылышы. Республика бұзға яңғырлы атмосфера фронты яқынлаша. Хәм олдағы дәулікті Татарстанның қойбір районарында яуым түшімдер фаразлана. Келесі минутларда тулырақ танышырбыз. Ратные края Туған Йоқ агрофирмасы өзінің 20 йылық юбилей уңайынан Татарстан халқын һәм қунақларын 2023 йылының 1 июлінде Мүслим районының Мәлле Тамақ ауылында узашақ Сабан Туй бәйрәменә шақыра. Башлана 16 сәғәттә, рәхим итегез. Хөрмәтле Татарстан Республикасы халкы һәм кунаклары, Туған Йоқ Ратные края җәмгыяте быел үзенең юбилеен билгеләп үткәрә. Безгә 20 ел юбилей хөрмәтенә сезне 1 июль көнне Мөслим районының Мәлләтамак авылында узачак Сабан туе бәйрәменә чакырабыз. Программада бәйрәм концерты, химмәтле бүләкләр уйнату, махсус кунаклар, Татарстанның халык артисты Резида Шарафиева, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Хватуллин. Башлана 16 сәгатьтә. Сезне бәйрәмгә көтеп кала. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азна кайдалмашынучан болытлы һава явым төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 25 градус җылы, төнле 13 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршылы Алабугада болытлы һава температурасы монда да 25 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнле уртача температура плюс 14 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, әгәрҗе Менделеевскида шулай ук булытлы, көндез уртача температура плюс 26 градус, төнле 14 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балташта явым төшем ихтималы зур. Көндез якынча температура 24 градус җылы, төнле плюс 13 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә булытлы, яңгырлар фаразлана, көндез якынча температура 22 градус җылы, төнле 14 градусқа қадар жылы. Шистай, Әлмәт, Мамадышта мұнда да бұлытлы хава. Урыны білен яуым түшім яуырға мүмкін. Күндіз орташа температура 24 градус жылы, түнлі плюс 15 градус. Жымға бұлытлы болашақ, урыны білен яңғырлар яуырға мүмкін. Сізнің үшін файдалы мәғлімет. Әгер кімдір кейіпсіз хәм көңілсіз ері екен, Флауау ғадәти болмаған бүлеклер маркетплейсынан сюрприз ясағыз. Россия буйлап 30 минут ішінде кетіріп берелер. Тропик шешеклерден букет, хәм тіліңні ютарлық капкейклар. Яқшы кейіп пуля кетешек. Нужно выбрать подарок? Флауау – это легко. Например, этот торт. Или этот на миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Флауау есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Башкалабыз Казанда бұлытлы хава урыны білен яңғыр явашақ. Күндіз 23 градусқа қадар жылы, түнлі яқынша температура плюс 15 градус. Жел урташа тезлікті, атмосфера басымы түрі күміш болғанасының 750 мм тәшкелейті. Хаваның шағыштырмаша дымлылығы 58%. Жернің магнит қаратыныш. Құрбан ғайты мүбәрәк болсын. Тазалық, саулық, оңышлар, именлік тіләп қалабыз сізге. Бүгінгі мінәшулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау-сәлемәт булыгыз.